көрген көзге бәрі әдемі. Алайда атақтылардың өмірі көгілдір экран көрсеткендей бола бермейді. Сізбен біз ойлағандай, лакшери лайф емес. Кейде танымалдылық үшін қымбат заттарды құрбан етуге тура келеді. Шоу бизнестің өз заңы бар. Бұрымын оңай сипатпайтын бақыттың бағасы оларға қаншаға түсті. Жұлдыздардың жарасымды күлкісі нені жасырады? Танымалдылықтың көлеңке тұстарын білуге қалай қарайсыз? Бүгінгі бағдарламада 91 тобын танымалдылыққа жетелегеніне Айқын Төлепберген кімді жоғалтып алуға қорқады? Біреуді жоғалтуға қорқам. Қазақтың қайраты қайда жүр? Ғаділбек Жанайдың неден көңілі қалған? Бөлінуге сонда құмар болып кеттікті. Бұл жақсы не емес бұл? Жұлдыздардың өміріне қызыға да, қызғана да қараймыз. Атақтары жер жарат, олармен түскен әрбір сурет қолтаңбасы қымбат. Өз қолмен сыйлық сыйласа, айтпаса да түсінікті. Сен, шын Бүгінде Айқынның әндерін әрбір қазақ жатқа білет. Бейне баянда түсіріп халықты қуантуда. Көп оны ашық жарқын мінез үшін ұнатады. Тіпті кезгеген жанның өтінішінен бас тартпайды. Балаңызға Айқын есімін берсеңіз, жылды жігіт сәбиіңіздің тұсауын өзі кесіп беруге әзір. Басқан жарқы мақсатын Айқын болсын, жолын ақ болсын, жүрген жерінде нұр жауы жүрсін, үлкен азамат бол, давай. Қормен айтайық, қаз-қаз балам, қаз балам, қадам бассын мәз болам. Сауынды кесейін, күрмеуінді шешейін дейді. Қошы бе! Микрофонды таңдап бір қуантқан. Кімнің баласы дейтін шығарсыздар? Күшті ғой, ә? Тегін жігіт емес. Арманидың ұлы. Үлкен азамат болсын, айтынша қошы бе? Әріптестерінің көңілін қалдырудан аулақ жан мұнысына ақша да алмайды. Кітап, ақша, микрофон. Танысы, досы болған соң ғана тегін шығар деп сөкпеңіздер. Бәлкім Айқыннан сұрасаңыздар, сіздің білдіршініңізге де сондай бақ түсер. Олай деуіміздің себебі, жұлдыз балаларды жақсы көреді. Кез келген концертінде жас таланттарды жанына жинап ән айтуға құмар. Тек гастрольдер мен концерттен қолы босамайтын жұлдыздың туған ұлына уақытының жоқтығы болмаса. Балам көруге уақыт болмай тұр. Жеке өмірін жасырғысы келді ме? Жымиып құтылды. Қолы көп босай бермейтін халықтың ұлы емес пе? Кешірім дәрине. Айтпақшы, Айқын жанды дауыста шырқай алатын жалғыз әнші емес. Одан бөлек. Караокенің көркін келтіріп отырған Қайрат Түнтековтың өзі. Бүгінде ол кавер әнші. Осыдан 3 жыл бұрынғы оқиға оның сағын сындырған. Олай болмағанда шоқ жұлдызға айналар ма еді, кім білсін. Алайда оның өнерге деген махаббаты сөнген жоқ. Араға уақыт салып қайта оралды, хит ән жаздырды да. Әйтседе шын талантты сахна жатырқап қалған сыңайлыма белгісіз. Әйтеуір бұрынғыда емес, көп концерттен көре бермейміз, жаңа жаңалықпен қуантып та жатқан жоқ. Бәлкім бәрі өз уақытымен келер. Қайрат Түнтеков қонағымыз көптен бері сахнаға қазір енді кішкене шықпай жүр, бірақ Алла қаласа ақырындап әлі бұрынғы белестеріне жетеді деген ойдамыз. Қаншайымым ау, жүрегім менен ұшағымның иесі. Ғаділбек ханшайымды қойған, даудамай басылған соң ханшайымға серік болсын деді ме? Ханзадаға көшкен ол қазір. Ал Шүренбайұлы тегін естігендеріңіз бар ма? Негізі әкемнің атынан шығып жүрген бәгілді Ғаділбек Шүренбайұлы болған документ бойынша. Қағаз бойынша, бірақ сол көбісі айта алмайды, қиын айту. Шатасып кете береді, Шүренбайұлы деген атты. Сон енді әкенің атын қателесіп отса да өзіңе жақсы емес қой. Демек, атақты болу есімге де байланысты. Қысқа болғаны халық жадында тез жатталады дейді танымалдардың көбі. Какой бы ты успешный, известный, красивый или еще какой-то женщиной не была, ты ничего не можешь сделать против мужской силы.
Кей келеңсіз жайттар керісінше бақыт әкелуі мүмкін. Өмірді жаңа беттен бастау қажанда кеш емес. Баянның оқиғасын тыңдаған халық сырттай жылтырап жүргенімен, өмірі біз ойлағанда емес екен ғой деп жарыса талқыға салды. Болған оқиға абыройдан жырдай етсе де, шығармашылыққа оң әсерін тигізді. Жаңа жоба 10-й юбилейный, поэтому я очень счастлива, что мы опять на съёмочной площадке, что мы вместе. Тіпті жаңа кітап жарық көрмекші. Жанында қолдау көрсетер жаңа азаматы да бар. Ол менің өмірімді түбегейлі өзгертті. Ертеме кешпе, барлық жан бақытты болғысы келеді. Саны жағынан қаншасыншы болса да, оларды мұнсы үшін сөге алмаймыз. Бүгінгі бағдарламада 91 тобын танымалдылыққа жетелегеніне, Айқынға 30-дан асып барамын әні неге жақын? Кабакты жұмыс істеп жүргенде сол кезде бұл ән өзі хит болатын. Шоу-бизнестің ақысы. Әншілер, танымалдылық жолында тар жол тайғақ кештім десе, бәріміз бірден жақсы көреміз. Қара базарда сауда жасап, қоғамдық көліктерде тыйын тапқанын естісек, талантына табынамыз кеп. Арзан мейрамханада өнер көрсеткен жігіт үшін 30-дан асып барамын әнінің орны ерекше. Ең алғаш қомақты қаржы әкелгенде осы ән. Ол кезде Айқын Мырза эстраданы армандамаған да. Кабакты жұмыс істеп жүргенде сол кезде бұл ән өзі хит болатын. 2000 жылдардың басы, 2000-2001 жылдардың басында хит болды. Оған дейін де хит болды. Бірақ сол кезде бүкіл жағы кафелардың ішінде рат-та-та-ра-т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 а-
талқыланған және өте көп ақша төлеген заказ бойынша сол әнге. Ол кезде бұл әнді Шымкенттің хиті деп айтатын, бірақ ол Шымкентте емес, бүкіл Қазақстанда ойналып, шырқалып жатқан. Алайда ол бүгінде жұлдыз. Музыкаға деген махаббат пен күні-түні жасалған еңбектің арқасында ерекше дарынға ие болған. Концерттерде ерекше жанды дауыс деген екі әнді ерекшелік себебі. Шыны керек көп әншілеріміз концерт беріп жатады, бірақ оны жанды дауыс өткізбейді, фонограммамен ұрып шығады, арасында бір домбырамен, гитарамен шығып 3-4 ән ғана жырып айтады. Жанына не керектің бәрі бар болғанымен жұлдызды жандар да жылайды. Өзегін өртейтін өкініш пен қорқатын дүниелер де бар. Қасында жүрген адамдарды жоғалтудан қорқамыз. Себебі көп жағдайлар болады. Жақындарымыз кетіп жатыр, басқа да сондай жағдайлар болады. Сондықтан сол шығар, біреуді жоғалтуға қорқам. Мұнысы дұрыс әрине. Жақсы көретін адамдардан ешқашан бас тартпаймыз. Алайда шоу-бизнестің жолында. Я надеюсь, что он меня простит и поймет. Владислав Рама – один из немногих, кому повезло дойти до финала, но выходит из проекта этот парень с большим поражением в личной жизни. Такова плата за успех в реальном шоу-бизнесе. Қазақ эстрадасының әншілері бұлай жасамаса анық. Бізді кілер тек жасыратыны болмаса, Төреғалидің өзде шіле үйленбегенмін дейді. Үйленбеген негізі түріміз осындай. Мүмкін алдыңғы буын ағаларының жолын қосам, танымалдылыққа тез жетемін дейтін шығар. Қайрат Нұртас, балалары бар екенін ашып айтпағанымен бәріне белгілі. Жұлдыз болу, эфирден тыс жандардың арқасында болуы мүмкін. Сол себепті де аяулы адамдарын ешкімге көрсеткісі келмейтін шығар. Бұл жігіттер жайлы керегар пікірлер көп. Даудамайдан басы арылмайтын 91 тобын бірі тарату керек десе, келесі бірі оларды жақсы көреді. Қыз теке, белгісіз ұйымдардың жасап отырған дүниелері дедік. Ал олар қалай құрылды? Жалпы Халфани есімі таныс па сіздерге? Желілерде жай ғана бейне жазып жүрген жігіттердің жолы болғаны ма? Әдемі жүрсің, мөлдір көзің, жанымды өртеп барады сөз. Әннің не екенін түсінбейтін көше балаларын келі сахнаға неге шығарады деп, Ерболат Беделханды жек көргендер болды. Шоу-бизнестің бұлығына үйренген Ерболатқа ол қатты тие қойған жоқ. Әйтсе де, сахнаға енді аяқ басқан жігіттердің жайы ше. Неше түрлі сөздер айтылды,
әрине жүрекке тиеді. Айыптамай ана айыптаудан көз ашпат, бірақ бұл әннің олар үшін алар орны ерекше. Себебі бәрі бітті деп ойлағанда, үміт сыйлаған дәл осы айыптамай әні болатын. Бәрін жазып көріп, біздің ән екен бірден сездім. Бір дубль, бір ғана мүмкіндікті естіген жігіттер сырттай күлгенімен, іштей жылаған сәттері болған. Оның бәрінен бұрын оларды танымай тұрып балағаттағанға. Ата-аналарымыз кішкене түсінбей кейде көзіне жасалған кездері де болды. Шашына, сырғасына, киім үлгісіне көңілі толмайтындар көп. Онысын өзгертпесе, сахнадан ерте ме кеш пе, бәрі бір кетеді дейді. Жігіттердің де айтары бар. Айыптама мені. Бәрі бір өзгере алмайын. Қалай айыптасақ та, қалай қарасақ та, оларға танымалдылық арзанға түскен жоқ. Ал шоу-бизнестегі сұлу қыздар, олар тез көтерілсе, ағашқалардың арқасы дейміз. Немесе дөгейлердің туған туысы, тоқалдары деп жатамыз. Тіпті болмаса, тәнін сатып жеткен танымалдылық. Жарқырағанның бәрі алтын емес. Сол секілді жұлдыздардың өміріне қызыға бермеңіздер. Ақша мен дүние асып тасқанымен олар да жылайды. Кім не айтса да, қалай қараса да, құндылықтарын құрбан еткен жандар сыйлауға да тұрарлық шығар. Бүгінде ақша мен танысың болса, талантты сатып алуға болады деп жиі айтамыз. Алайда танымалдылық оларға оңай жолмен келген жоқ. Сондықтан да кей құпиялар мен жанына жақын жандары сахна сыртында қалғаны дұрыс шығар. Ал сіздер олардың түрін емес, өнерін сүйіңіздер. Сіздермен болған Дина Алиев, келесі апта кездескенше.